Сәлем досым, сіздермен Алмас Ақын, ұстаз, психолог, қаржыгер. Егер дәл қазір сіздің өміріңізде стресс немесе депрессия, өмірлік құлшыныс ноль болса, немесе қаржылық материал жағдай өте төмен деңгейде болатын болса, онда біліңіз, сіздер дәл қазір рухани тоқырау болып жатыр. Сіздің бойыңызда рухани даму тоқтап қалды деген сөз. Өйткені рухани тоқырау болғанда ғана сіздің материалдық жағынан да, отбасылық жағынан да, жеке даму жағынан да тоқырау бола бастайды. Ол заң, ол факт. Өзім сонда жағдайда болғанмын. Осы менде 1 миллионға деген қарыз болды, отбасылық тоқырау болды, рухани тоқырау болды. Қазір Құдайға шүкір, материалдық жағы да, отбасылық жағы да реттелді, балансқа келді. Рухани тыныштық, сыртқы әлемде тыныштық орнады. Сол дүниемен, сонымен қатар плюс 10 жылдық тәжірибемен және түйсікпен жұмыс жасауды сіздерге үйреткім келеді. Құдай қаласа, алдымыздағы 23-24 ақпанда жаңа өзен Ақтау қалаларында сіздерді өзімнің авторлық тренингімде күтемін. Не нәрсеге біз дем береміз, не нәрсеге біз тамақ береміз, бізді сол қалыптастырады. Бағалау, әйелдер сіздер өздеріңізді қалай бағалайсыздар, күйеулеріңіз дәл солай сізге дәл сондай қарым қатынаста болады. Сол жігітке қазір бақытты. Сондай. Жай ғана не істеу керек, өзгерту керек іштегі наным сенімді. Ішкі жан дүниеңізге үңіліңіз. Сәуегесін тарадыңыз. Қап қарап, шарик-шарикті бәрі үшін. Бәрекелді. Тамаша. Құттықтаймыз.